Ал Алматыда айтей мамандар тапшы. Бұл мамандық бұған дейінде сұранысқа ие болып келген. Пандемия кезінде ақпараттық жүйелер саласына қызығушылық арта түсті. Бұған қашықтан онлайн жұмыс істеу тәсілі де әсер етті. Қазір ірілі ұсақты компаниялар, кәсіпорындар мен мекемелер автоматтандыру жүйесіне көшіп отыр. Сондықтан айтей мамандарға деген қажеттілік артты. Лунара Сүлейменова өзін жолы болғыш адам санайды. Жоғары оқу орнына қиналмай түскен, жұмысты да тез тапқан. Себебі мамандықты дұрыс таңдадым дейді. Расында да ол көп уақыт жұмыс іздеп қиналмапты. Ақпараттандыру жүйесі бойынша IT маманы аталысы мен дипломын алып бірден жұмыспен қамту орталығына барған. Өтініш қалдырып кеткеннен кейін келесі күні-ақ шақырту алған. Бір күннен кейін маған уже хабар береді ғой, сіз осындай компания шақырып жатыр, жұмысқа қарап көріңіз, осы программистер керек екен деп сосын барып қараймын. Былай жақсы компания екен, программистерді көремін, қандай программамен жұмыс істейтін. И сосын уже мен 6 ай уже жұмыс стажировка өтем, 6 айдан кейін мені штатқа алады. Алды, қазір я жұмыс істеп жатырмын. IT мамандардың аздығы тек Қазақстанды ғана емес, бірқатар мемлекеттерді алаңдатып отыр. Әлемдік рейтинг бойынша бұл ең қажет мамандықтар тізіміне кіреді. Жұмыс берушілер осы кәсіп иелеріне деген сұраныс пандемияға дейін де жоғары болған дейді. Мәселен, Алматыда осы сала бойынша жұмыспен қамту орталығы арқылы былтыр 60-қа жуық, ал биыл 3,5 айдың ішінде 30 маман еш қиындықсыз жұмысқа орналасқан. IT мамандарды бізге көптеп оқыту керек. Өздеріңіз жақсы білесіздер, қазір жаңа технологиялар өндіріс, көлік сынды барлық салаға ықпал етіп жатыр. Бүгінгі күні бізде бос орындар бар. IT-дің өзі ішінде бірнешеге бөлінеді ғой. Соның 21 мамандығы бойынша 61 маман қажет. Веб-дизайнер, қосымша жасаушы, SMM-менеджер, инженер бағдарламашы мен жүйелік инженерлерге сұраныс көп. Ал еңбек жолын енді бастап жатқан Лунараның айтуынша, жастардың IT саласын таңдауына көп жағдайда оқу ақысы кедергісін келтіреді. Сондықтан түлектері бағасы арзан, бірақ еңбек нарығына қажет емес мамандықты таңдауға мәжбүр болады дейді. Мен байқағаным, мен достардың арасында бәрі осы мамандықты оқысы келеді. Бірақ та қазір мындай болып жатыр да, оқу ақысы жоғары деген сияқты. Талпыныстары жетеді, бірақ қаражат жағынан кішкене келмей қалып жатады. Сол үшін де бас тартып жатады. Қазір мегаполисте бұдан өзге телекоммуникациялық байланыс, денсаулық сақтау, білім беру саласына мамандар керек. Сондықтан кім болам дегенде алдымен еңбек нарығын зерттеп алғаны жөн. Егер қажет мамандығы иесі болсаң, жұмыссыз қалмайтының анық. Қарлығаш Қайыпбекова, Әбен Нарынбаев, Эдуард Кон, Хабар 24, Алматыдан.